Ar-Rahman Allama'l Kur'an Halaka'l insan Kuntum hayra ummetin uhricet linnas تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah Teala İslam olsa, bayram arkasında olsa, cennette de onun derecesi çok artmadık. Адамзатты бір Аллаға бойсынып, Құран мен сүннеттің сара жолына үгіттеу, исламның ақиқат екендігіне көзін жеткізіп, Алла дінін жүрегінде бекем етуіне шариғат үкімінен бар білгеніңді дұрыс насихаттап, өз үлесіңді қосуың, сонымен қоса тура жолдағы білім иелерінің өзге халыққа даналық пен дінін дағуаттауы Алла жолындағы көркем күреспен тең. Дағуат ережесі. Дағуатшы болу жауапкершілігі зор, онымен қоса сауабы да мол амалдардан. Бір ғана Алла Тағаланың аманаты, қасиетті Құран-ы Кәрім мен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям сүннетіне тікелей жүгіне отырып, халыққа дағуат айту бірден бір шариғи талап. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде былай дейді: Мүмин ерлер мен мүмин әйелдер бір-біріне көмекші, олар жақсылыққа шақырып, жамандықтан тосады. Дағуат сөзі лексикалық тұрғыда адамдарды белгілі бір мақсатқа үгіттеу, үндеу, назарын аудару, сол мақсаттың ақиқаттығына көздерін жеткізіп, көңілдерін сендіру, бағыттау деген мағынаны білдіреді. Ал ислам дағуаты бір Аллаға бойсынуға, ақиқат кітабы қасиетті Құран-ы Кәрімге жүгініп, Алла елшісі Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын сүннетін орындауға шақырады. Пайғамбарлардың дағуат айтудағы ерекшеліктері. Адамзат о бастан мұң мұқтажын бір құдірет иесінен сұрау керек деп сенген. Алайда көңілдері соққан әр түрлі нәрсеге Құдай Тәңір деп сыйынып келді. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімдегі Ибраһим сүресінің 4-ші аятында әр пайғамбарды ашық түсіндірсін деп өз елінің тілінде жібердік дейді. Ал пайғамбарлардың келудегі бір ғана мақсаты сол бір құдірет иесін жан-жақтан іздеген адамзаттың құлшылыққа лайықты бір ғана жаратушы Алла Тағала екеніне көздерін жеткізу. Сондай-ақ тура жолдағыларды жәннатпен сүйіншілеп, күнәһарлардың тозаққа түсетінін ескерту. Пайғамбарлардың барлығы адамзат баласына ұстаз әрі даналық иелері. Және де Құран-ы Кәрімде Алла Тағала пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың игілігімен сәлемі болсын жөнінде былай дейді: Ол сондай елші. Оны қарапайым адамдар арасына жібердік. Ол адамдарға Алланың аяттарын және даналықты да үйретеді деген. Мұхаммед, Алла Тағала Нұхқа нұсқау берген нәрселерді және саған уахи еткенімізді, сондай-ақ Ибраһим, Мұса және Исаға нұсқау берген нәрселерімізді сендерге діни жол қылдық. Дінді мықты орындаңдар да дінде бөлінбеңдер. Пайғамбарлар оларға Алланың рахымы болсын. Уағыз барысында кейбір сөздерін неше рет нақтылап айтатын болған. Сол секілді ең соңғы пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бір қатар хадистерінде бір сөз үш реттен қайталанып келеді. Оның мәнісі уағыздары тыңдаушыларға ауырлау соққан жағдайда немесе құлықсыз тыңдағанын аңғарса түсінікті болсын деген мақсатпен маңыздылығы басым сөздерді бірнеше рет қайталаған. Бұл да әрине кейінгі үмбеттерге уағыз айтудағы үлгетіп аларлық жағдай. Дағуат шарттары. Дағуат айтуда білімділікпен қатар қысқа да нұсқа сөйлей білудің пайдасы зор. Себебі адам баласының табиғатынан төзімі шектеулі. Бір тақырыпты ұзағынан айту адамды жалықтыруы мүмкін. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалям адамның ақыл ойының дәрежесі оның уағызының қысқалығымен және ғибадатының ұзақтығымен өлшенеді деген. Сүйікті пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, күллі ғаламға жеткізген дағуатын кейінгі жалғастырар үмбеттері Алла елшісінің мирасқорлары саналады. Оған сүйікті пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям білімділер пайғамбарлардың мирасқорлары деген хадисі дәлел. Ал білімді деген кім? Ол бір ғана Алла Тағаланың сөзі Құран-ы Кәрім мен Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассалям сүннетін ойына қазық, тіліне тиек ете отырып дағуатын өз жөнімен жеткізе білетін адам.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى Şın musulmanlardan mın dep, Allah'a şakıra oturup ezge es istegen kisiden söz durgusundan jaksı kim bolalad? Allahu subhanahu wa ta'ala yakul Tövbe suresinin son ayetinde mınanday mağınada geledi. Bir top adam Allah yoluna şakıruğa şıgıp, yağını bilim alıp, sol bilimde baskalarga üretuğu gerek degen. Allah elçisi, oğan Allah'ın iyiligimen selamı bolsın, dünyadan ötken son artında 120 mıñ astam sahabalar kaldı. Bırak olardın barlığı bir dey, dağvat aytpağan. Muaz ibn Jabbal degen sahaba, haram men halalda ajıratuu jönünde, al ataqtı sahaba Ali, sot isin jaksı mengirgen. Sol sekildi bir sahaba, miras meselesin, endi biri dağvat aytuu jaksı bilgen. Juma günü, ulu gün. Olay bolsa, meşitke jamağat jappay jinalgan sätte Allah'ını dәріпте paygambarga salavat aytu, musulmandar jumula bas qosıp, uağız aytulari öte igilikti isterden. Alayda, onda jinalgandar tek qana bilimdiler emes, dinge endi kelgeni de, endi kelein dep niyettenip jatqanı da bar. Paygambarımızdın oğan Allah'ın igiligimen sälem bolsın, İmam Buhari'den jetken hadisinde bılay geledi. Әр бір жұмада адамдар арасында бір реттен уағыз айт. Ал тіпті құштар болсаң, үш реттен айт. Бірақ уағыз айтудың жөні осылай деп, шектен шығып кетіп, адамдарды Құраннан жалықтырып алып жүрме. Және олар өз әңгімелерімен болып тұрғанда маңына жуыма. Әйтпесе айтқаныңның бәрі сүреңсіз әңгіме болып шығады. Ал егер олар сенен әңгіме айтуды сұраса, еш тартынба. Демек олардың жаны уағыз тыңдауды қалап тұрғаны. İslam'ның ең бірінші жеңіл жақтарын үйреткен жөн. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бізге дінді жеңіл жеткізіңдер деген. Және де ешкім дінді шегінен тыс ұстанбасын, себебі дін оны жеңіп кетеді деді. Алла Тағаладан пайғамбарымызға оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, уақи келген кезде уағыз насихатыңды өз жақындарыңнан баста деген. Насихатыңның жүрекке жетуінің бір жолы ол дағуатшының мейірімділік таныта білуінде. Дағуат айтудың енді бір негізгі шартына насихат барысында сабырлылық пен жұмсақтық таныту кіреді. Алла Тағала Имран сүресінің 159-шы аятында пайғамбарымыз Мұхаммедке оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Оларға Алланың мейірімі бойынша жұмсақтық байқаттың. Егер тұрпайы, қатал жүректі болғаныңда әрине олар маңайыңнан тарқап кетер еді дейді. Құлдарыма ай, ең сыпайы түрде сөйлесін. Өйткені шайтан араларына бұзақылық салар. Расында шайтан адамдар үшін ашық дұшпан. Адамдарды исламға шақырудың жолы дағуат барысында адамдар тарапынан келетін қарсылықтарға төзіммен қарау. Асыр сүресінің соңында жақсылықты үгіттескендер, сабырды үгіттескендер солар құтылады деп келеді. Бұның тәпсірі адамдарды жақсылыққа шақырған сәтте олардың қарсылықтарына сабыр етушілер сыйлыққа кенеледі дегені. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Айша анамыздан жеткен хадисінде былай дейді. Жұмсақтық таныт, өткені бір нәрседе жұмсақтық болса, шынайы түрде ол оны көркемдестіреді. Ал одан жұмсақтық ажыраса, шын мәнде оны жек көрінішті етеді. Әлбетте, Алла Тағала ерекше мейірімді, сол себепті құлдарының мейірімді болғанын қалайды. Ал адамдар арасында көркем мінезділіктің жарқын үлгісі сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалям болатын. Сондай сабырлылығы мен даналығының арқасында адамдардың жүрегінен жол таба білді. Ғұлама Хасан Басри ғибратының бірінде ғылым білім жағынан басқалардан жоғары тұрған адамға іс-амалы жағынан да олардан жоғары тұру жарасады дейді. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, өмірінің барлығы даналықтан тұрады. Ол тек сөзінде ғана емес, іс жүзінде де үлгі бола білген. Бірде бір кісі пайғамбарымызбен оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бірге келе жатып, жайылып жүрген бір отар қойды көреді. Ол Алла елшісінен оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, мына қойлар кімдікі деп сұрайды. Бұл пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын қақсындағы жихатта алынған қойлар еді. Сонда Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сені осы нәрсе қызықтырып тұрма дейді. Ол иә деп жауап береді. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, онда бұл сенікі дейді. Бәдәуи араб бір отар қойды айдап өз еліне қайтады. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ол кісіге малдарын тектен текке бере салғанына әлі де сенбейді. Сөйтіп жұртына келіп, ей қауым қараңыздар,
Мен бір сондай жомарт адамнан сыйлық алып келе жатырмын. Ол сондай адам. Ол кедейліктен ешбір қорықпайтын адам дейді. Осы оқиғадан кейін сол бадауи арабтың халқы түгелдей исламды қабылдайды. Адамдарды Раббыңның жолына даналық және көркем үгіт арқылы шақыр. Әрі олармен көркем түрде күрес. Аллах Тағала жалпы дағуат туралы Құранда قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين деп айтады. Яни Аллах Таала өзінің сүйікті құлы Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға қарап лай дейді. Құл дейді, айт, هذه سبيلي мені осы менің жолым. أدعو إلى الله Аллаһқа шақырамын дейді. Яни пайғамбардың жолы ол жалғыз тек қана Аллах Тағалаға шақыру болып саналады екен. Аля басиротин дейді. Білімнің үстінде. Демек, адам дағуат қылу үшін оған екі нәрсе керек екен, екі шарты бар дағуаттың. Біріншісі ол өзінің партиясын шақырмайды, тек қана Аллаһқа шақыру керек. Міне Құран, осы Құранға жүріңіздер. Екіншіден оның білімі болу керек, шақырып жатқан адамның білімі болу керек. Өйткені білім болмаса ол өзінде осын шақырып жатқан адамды да атастыру мүмкін екен. Ал егер ондай жол болмаса, білім болмаса, тағы да бір басқа жолдар бар екен адамдарды дағуат қылудың, ол өзінің білімі жоқ болса да көркем мінездігімен шақыра алады екен. Әнғам сүресінің 108-ші аятында Субхан Алла Тағала былай дейді. Олардың Алладан өзге сыйынғандарына тіл тигізбеңдер. Олар білмей шектен шығып, Аллаға тіл тигізеді. Өзге сенімдегі қауым мен мұсылман баласының қарым-қатынасы қандай болу керектігіне көпшілігіміздің біліміміз әлі де жетпей жатқан жайы бар. Біз олардың табынғандарына қайта-қайта тіл тигізіп, болмаса қолымызбен қиратып тастау еш пайда әкелмесі анық. Тіпті ардақты пайғамбарымыздың өзі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, хақ дінін алып келген шағында мүшриктердің құттарын бірден құлатқан жоқ еді. Кейін өздері ақиқатты мойындап, өз қолдарымен құлатқан болатын. Мұның хикметі мүшіріктердің көз алдындағы емес, бәлкім жүректеріндегі жалған сенімдерінен бас тартқызу мұсылманның шынайы шеберлігі. Адамдарды ислам дініне шақырып жатқан кезде осы көркем мінезбен шақыруымыз керек деп айтып жатырмыз ғой. Оған дәлел не? Оған дәлел Алла Тағаланың Құранда аяты бар, Нахл сүресінде: "Одау иля сабили роббика бил хикма вал мауизатил хасина ваджадилхум биллати хия ахсан" дейді. Эй Мухаммед, оларды Аллаһтың жолына хикметпен шақыр да, оларды өте әдемі уағызбен шақыр дейді. Бірде бір яһуди кісі өмір пайғамбарымызды көрмеген, бірақ сол туралы көп әңгімелер естіп, ол туралы көп жамандайтын болған екен. Осының бір күні пайғамбарымыздың өзін көрген кезде оған қарап, жоқ, бұл өтірікші емес, бұл Аллаһтың елшісі деп айтқан екен. Демек, тіпті оған мұсылман адамға қарап тұрып, адамдар басқа адамдар сүйсініп, басқа адамдар сондай ислам дінін қабылдағысы келіп тұру керек екен. Аллаһ Тағала Мумтахина сүресінің 8-ші аятында айтады: "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ла янхакумуллаху анил лазина лам юқатилукум фид-дини ва лам юхриджукум мин дияриккум ан табарруухум ва туқситу илайхим. Инналлаха юхиббул муқситин" дейді. Яғни Аллаһ Тағала сондай басқа өзге діндегі адамдар, егер сендерге сендердің діндеріңізге қарсы шықпаса, екіншіден сендердің отырған жеріңізден қуып жібермесе, осындай басқа діннің өкілдің адамдарымен жақсы қарым қатынаста болуға және де олармен әділ болудың Аллаһ Тағала тыймайды дейді. Оның үстіне осы аят өте әдемі бітеді. Яғни инналлаха юхиббул муқситин деп бітеді. Аллаһ Тағала сондай әділ болғандарды жақсы көреді. Тіпті ол өзге діннің, демек, өкілі болса да, Аллаһ Тағала егер біз олармен әділ болатын болсақ, Аллаһ Тағала бізді жақсы көретін болып саналады екен иншалла. Алланың құлдары жерде сыпайы түрде жүріп, оларға надандар тіл тигізсе де сәлеметшілік деп дұрыс жауап береді. Яғни мұсылмандар өзгелерден қандай жамандық көрсе де қарғыс айту емес, бәлкім Алла сені кешірсін, тура жолға салсын деп жақсылық тілеу қажет екен. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям мүслимнен жеткен хадисі бойынша: "Кім жақсылыққа нұсқаса, оны іске асырушының сауабындай сауапқа ие болады" деген. Ендеше хайырлы дағуатымыздың біріне болмаса, енді біріне титтей де пайдасы болып жатса, нұр үстіне нұр. Ізгі амалымыздың сондайлық нәтижесін көргіміз келсе, алдымен ниетті туралап, әрі ізгі амалымыз бір ғана Алла Тағаланың разылығын көздеуі тиіс. Аллаху, Аллаху,
Allah.